Павлодарда медициналық мекеме асханаларын жалғалған кәсіпкерлер шығынға батып отыр. Тамаққа тағайындалған тариф таңдайға татымайды. Басқарма белгілеп берген баға қымбатшылықтың қалқасында қалып қоюда. Бұлай жалғаса берсе, бизнесмендер асханалық қызметтен бас тартуы мүмкін. Науқастардың ас суын әзірлеп беріп отырған кәсіпкерлердің шағымын аймақтағы тілшіміз тыңдап қайтты. Сегодня у нас меню свекольный суп, тефтели рыбные и картофельное пюре. Кәсіпкер Арман Мұстақовтың компаниясы Павлодар облысында 10 медициналық мекеменің асханасын жеке серіктестік арқылы жалға алған. Келісім шарттағы талап бойынша барлығына күрделі жөндеу жасап, жаңадан жасақтады. Оған 270 миллион теңгеден астам қаржысын салған. Аурухана асханасын 5 жылға сенімгерлік басқаруға алған кәсіпкер ас әзірлеуге арналған құрал-жабдықтардың барлығын өз ақшасына сатып алды. Алайда бұл шығын мемлекет тарапынан қайтарылмайды. Кәсіпкер 2019 жылы асханаларды жалға алған кезде бір науқастың тамағы 500 теңгемен белгіленген. Кейін инфляцияның өсуіне байланысты тариф құны жылына 4%-мен көтеріліп, қазір ең төменгі баға 790 теңге, ал орташа есебі 1028 теңгеге жетті. Бизнесмен бұл елдегі ең төменгі көрсеткіш екенін айтады. Сол себепті табысынан шығыны көп. 4-5 разовое питание. 1000 теңгенің ішіне 4-5 ретке тамақ кіреді. Сонымен қатар коммуналдық қызметтер, түрлі салықтар, жұмысшылардың жалақысы бар. Және де азық-түлікті сатып аламыз. Осының бәрін есептегенде біз минусқа жұмыс істеп отырмыз. Павлодар облысының денсаулық сақтау басқармасы 2019 жылы асханалық қызмет көрсететін компаниямен 5 жылға келісім шартқа отырған. Алайда сол жылы пандемия басталып, одан кейін қымбатшылық қысып, сол кездегі бекітілген бағаны инфляция жеп қойды. Тамақтандыру тарифі индекстеуді ескере отырып, шартта 5 жылға қарастырылған. Осы жылы орта есеппен тамақтандыру тарифі бір пациентке 1028 теңгені құрайды. Ағымдағы жылы азық-түліктің өсуіне байланысты және инфляцияның өсуіне байланысты тариф өсірілді. Кәсіпкерлер үшін тамақтандыру тарифінің 1028 теңге болуы өте аз. Олардың пікірінше кем дегенде бір науқастың асуы 1800-ден 2000 теңгеге бағалануы тиіс. Сонда тамақта сапалы, кәсіпкердің қалтасы да тоқ болмақ. Есенбек Санатұлы, Қайрат Алпысбаев, Атамекен Бизнес, Павлодардан.